Арма, қадырлы телекөрермен, студияда Алдаспан. Алдаспанның бүгінгі қонағы ақын, айтыскер ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, Қадыр Мырзалы атындағы облыстық мәдениет және өнер орталығының қызметкері Талғат Мықи. Талғат, студиямызға қош келдің. Қош келдік. Жалпы көрермендерге тағы бір айта кетерлік, Талғат Жандауыс Қылшыққым атты қос кітаптың авторы. Талғат, студиямыздан көргенімізге қуаныштымыз. Рахымжан Отырбаев көкеміздің жақсы сөзі бар еді. Мен сендермен қанаттас өмір сүргеніме бақыттымын деген. Мен де қазір соны айтқым келіп отыр. Жалпы қалам тербегелі біз де сені жақсы білеміз. Оқырмандарың да бар деп есептейміз. Біз Алдаспандағы алғашқы сауалды өзіңнің өлеңінен бастағымыз келіп тұр. Өсек өмір гүлі деген өлең бар екен. Тақырыбы да қызық, адамды тартса түседі, өзіне өзі сауал туындатады. Сол өлеңінде былай дейсің. Сені күтіп жалыққан ессіз мен ақ болайыншы естігім, өсе өмір гүлі дейтін халықтан сен келді деп естідім дейсің де, жан жарамды біреу келіп емдерме, жүрегіме салып кеттің қайтадау, сені қайтып келмейді деп енділге жұртты өтірік айтадау дейді. Осы өлеңге тоқталайықшы, бұл қай уақыттарда жазылды? Бұл енді бұл өлеңнің жазылу уақыты шамамен 2006 жылдар өлең. Сол кезде бастан өтіп жатқан оқиғаларға байланысты жазылған өлең ғой. Тақырыптың өзі мойын бұрғызады екен, өсек өмір гүлі деген. Жалпы тақырып қалай өлең жазылғаннан кейін туатын дүние ме, әлде тақырыбын жазып алып өлең жазуға тура келеді? Жалпы өлең жазылды, кейіннен соған ыңғайлап қойылған тақырып деп ойлаймын. Өлеңнің ішінде тұтас тақырып өзі табыла кеткен екен ғой. Айқайлап тұрды өлең. Жалпы жазбалығың да жақсы, көзі қарақты оқырман үшін, теледидар көрермендер үшін, жалпы поэзияны сүйетін жұрт үшін айтыскерлікпен де танылып жүрген жігітсің. Жалпы өзіңе қайсысы жақын жаныңа? Енді енді әдебиеттің өлеңінің екі жанры ғой, айтыс та жазба, поэзия өлеңі де. Енді екеуінің де атасы бір өлең, сондықтан екеуі де маған алыс емес. Жаңағы жазба өлең енді өзіңмен өзің оңашалану, ал айтыс халықпен бірге болу бар айырмашылығы деп ойлаймын өзім. Екеуі де жат емес? Жат емес. Әлгі палуанға оң солы бірдей дегендей болып тұр ғой. Бірақ енді айтыс кішкене уақытымды, мысалы жазбаға қарағанда соңғы кезде айтыс саласына уақытым көп кетіп жүр. Іздену бар, дайындығы бар деген сияқты. Сосын жаңа жиі жиі айтыстарға шығып тұрғаннан кейін. Айтыс деген жазбаға қарағанда өлеңді сұйылтып алу емес пе? Себебі алдын ала дайындаласыздар, ол енді ал өлең енді ол тұтасымен түссе әрине. Айтыс деген енді халықтың көңілін көтеру керек қой. Кейде өлең мәжбүрлі түрде кішкене жеңілдетіп айтуға тура келеді. Себебі тыңдар құлаққа да жеңіл қабылдану үшін. Айтып отқан халық сені қабылдау үшін, оған жеткізу үшін солай айтуға тиіс. Оның ең негізгі табиғаты сол ғой. Ауыз екі тілмен айтылатын өлең ғой. Айтыс әуелгі табиғаты. Әуен қосып отырып. Сондықтан ол кейде мәжбүрлі түрде сондай барамыз. Мысалы кейде іштей дайындығын жасағанда түйдік-түйдік тіркестер қолданғың келеді, бірақ халықтың қарсыласымен байланыс жасағанда сен жаңа өнебей түйдік сөздермен, андай жаңағы әдеби тіркестермен айтыса беру мүмкін емес. Сондықтан жаңағы сол сахна төрінде қалай отырғанда солай эмоцияға, айтыс эмоцияның несі ғой, эмоцияң көбіне эмоцияңды көрсететін өнер. Сондықтан кішкене жаңағы біздер сұйылтамыз өлеңді мәжбүрлі түрде. Жалпы Талғат Мықи десе жасы бар, жасамысы бар, кәрісі бар, елең ете түседі. Жалпы соны ақын ретінде өзің сезінесіз бе? Мен ақын ретінде сезіндірген кішкене жаңағы мектептің соңғы жылдарында, сосын жаңа студент кездерімде. Себебі сол кездегі Шолпан апамыздан бастап, Ақшоу апаларымыз бар, кейіннен Бауыржан Халиолла ұстазымыздың жанында болдық деген сияқты. Сол кісілер мен бала кезден ақын бала деп мені жаңа еркелетіп, Қадыр ағамыздың өз сұхбаттарында атымды атап деген сияқты. Ол кісілер жаңағы үміт артты. Енді ол үміт ақтай алдық па, ақтай алмадық па, өзім ақтадым деп айта алмаймын. Сол кісілердің жаңа мейірімі, шуағы сезіндірді. Ал
жаңа кейінгі кезде енді халық соның екпінімен, соның несімен ақын деп қабылдайды ғой. Республикалық деңгейде болмағанмен өзіміздің өңірімізде облыс халқы көрген жер танып нетіп жатады. Халық неткенде кейде сезіндіреді. Айтысқа шыққаны бар, былай ақын ретінде танитыны бар. Кездесулерге шақырып отырады. Сол кезде кішкене ғана сезесің, бірақ өзімді өйтіп, мен өзім қазір андай аса бір мықты ақынмын деп сезінбеймін. Мысалы, мен қазір жазба өлеңде көбіне ақын рөлінен гөрі оқырман рөліне өзімді жалап ауысып келемін деп ойлаймын. Сен өзіңді мықты ақын ретінде сезінбегеннен кейін мықты ақын болып жүрген шығарсың деп ойлап отырмын қазір мен. Білмеймін, мен мысалы мықты ақынмын деп айта алмаймын. Себебі менен кейінгі біздер шыққан уақытта жаңа апаларымыз маңдайымыздан сипап жүрген уақытта, айдарымыздан желесіп жүрген уақытта менмен қатарлас жаңағы төбе көрсетіп нетіп кеткен нелер аз болды. Қатарластарым орта деген есептен. Кейіннен қазір мысалы біз өзіміз жұмысқа орналасып осы нәрсе мәдениет саласында жұмыс істегеннен кейін байқадық, кейінгі жастар, менен кейінгі буындар, олар бір қатарластары 10-15 балдар, бала ақын қыздар, жаңағы жігіттері бар, олар топтасып бір орта қалыптастырды Оралда. Негізі басқа республиканың басқа өңірлері қызығып қарайтындай. Біздер себебі Қадыр Мырза әлі орталық ашылған уақытта жастармен жұмыс жасадым мен. Сол кезде кәдімгідей үлкен толқын болды өздерінің ортасы. Кейіннен қазір ол студент жастарда жаққа жаңа несін оқу ордасын бітірді де анда мында жұмыс бабымен өмір ағысымен тарап кетті. Бірақ солардың несіне, ақындық деңгейіне, қабілетіне қарап кішкене бізге ойлануға тура келді негізінде. Олар ойландырды. Яғни озып та кетпей, қалып та қоймай ортада? Біздер соларды аға ретінде қалдық та, негізі басым көпшілікті, мысалы мен қазір Оралда ақын десем, мысалы мен сол жастарды ұсынамын. Сол мен орным, менен де мықты ақындар бар, сол кісілерді шақырыңыз деп. Сізге де негізі ұялғаннан келіп отырмын. Бірақ кейінгі жастар мықты менен де. Біздер де осы Оралдағы, біздің осы өңірдегі жайық бойындағы ардагер ақын ағапаларымызды жиі шақырып жүрміз ғой, Алдаспанға. Бұл Алдаспандан жалпы телекөрерменге тағы бір мәрте қаперіне беріп кетуге тура келеді. Алдаспан Қазақстан жазушылар одағы Батыс Қазақстан облыстық филиалы мен Ақжайық телеарнасының бірлескен төл туындысы. Негізгі мақсаты осы ақын жазушыларды өз жырларын жалпы дәріптеу. Осы орайда біраз үлкендері болды. Қазіргі жастардың басын сізбен бастап отырғанымызға біздер қуанышта болып отырық. Сосын да жаңағы сұрағымыз келіп отқаны, өзің айтып отқан жастар бар, ұялғаннан деп отырсың ғой. Бірақ талғат десе, жаңа айттық қой, жас кәрісі елең ете түседі. Сен жазған жырлардың әнге айналғандары да бар. Бұларды жүрекке жыл тиетін де жасырмаймыз. Жалпы осы ортада жүргеннен кейін кейбір адамдарға осылар өлең түсінеді ау деген жандарға әңгімелескен уақытта, болмаса сауал тастаған уақытта, бірінші саусағын көрсетіп Талғат Мықи деп айтқанына біз де аға ретінде, замандас ретінде, қаламдас ретінде қуанып жатамыз. Әнге сөз жазу деген қаншалықты қиын, оңайлығы бар? Енді жүрекке оның үстіне дөп түсіп жататындығы. Бұл жерде жаңағы әнге мәтін жазу негізі жаңағы екі жанрдан қарағанда, айтыс пен неден, жазба поэзиядан қарағанда кішкен бір ерекшелігі, айттым ғой, жалпы атасы бір болғаннан кейін оны қолдан келетін шаруа. Бірақ бұл жерде мысалы айтыста өзің ол деңгейін төмендеу болсын, деңгей жоғары шыққан шумақтары болсын, бірақ сен өзіңе ұнағаннан кейін өз айтасың. Мысалы жазба өлеңді өзім ұнаған өлеңді берем, ол жаңағы ал әнге сен біреудің көңілінен шығу керек те, қиындығы. Мысалы сіз орындаушысыз, маған сіз ұсыныс тастадыңыз, маған мынандай тақырыпта осындай ойым бар еді, мысалы мектепке деген сағыныш болсын, анаға деген сағыныш болсын, немесе махаббат тақырыбында болсын, осындай бір ситуациялық жағдайлар болады, мысалы вокзалда қызын қимай қоштасып шығарып салатқан осындай тақырып жазып берші деп сіз ұсыныс айттыңыз. Ал енді мен сіздің жаңағы ойыңызды дөп басуым керек. Бір қиындығы, мысалы сіз менен не күтіп отырғаныңызды, мен сіздің ойыңызда не, қандай деңгейде не нәрсе күтіп отырғаныңызды мен білмеймін. Яғни тапсырыс берушімен жаңа тілдесіп аласыз, иә? Иә. Оның машақаты көп. Сізге мен жазып бергенім сізге ұнамайды. Сіз оны
жаңағы Еділ жайықтың несі оқиғасы бар ғой, қалай шыққаны, кім Жұбанмен иә, сол кезде қалай балконнан лақтырып жібермін енді келсең дейтіндей жеті рет келіп мазасын алатын ағамыз. Сол сияқты әбден соң шаршайсың, ана кісіге ұнамайды сен жазғаның. Мысалы ол кейде бір қиындығы әншілердің, олар жеңіл нәрсе күтеді, сосын заманауи сөздермен жазылғанды күтеді. Басында кішкене желікпен ондай нәрселер жазып көрдік, жаңағы енді тапсырыс беру үшін несіне, өтінішіне байланысты қазір ондайлардан бас тарттым. Маған қазір андай лирикалық сондай тақырып. Бірақ біз бұлай ойламайды екенбіз тыңдарман ретінде. Сіз сөз жазылған әндерге тыңдарман ретінде Талғат дәл бұлай қиналады деген ой ішек тозақ түсімізге кірмейді екен. Біз ойлаймыз, жүрек жарды дүниесі келді, өлең жазылды, соған сосын олар талғаммен қарап тәуір әнді қабаттастырып оқырманға ұсынасы ғой. Иә, оның көлі. Қазір сөзіңізге қарасақ машақат та көп екен. Иә, көлеңкесінде оны үлкен айқай шулар жазады деген сияқты ренжістеп аламыз кейде. Немен себебі мен енді өзімнің жаңағы кішкене болса да бір кәсіби деңгейде көзқарасты, мысалы сөздерін байланысуы, жеткізу несі тәсілін мысалы өзіме ыңғайлап жазамын мысалы сізге. Бірақ кейбір әншілердің деңгейі төмен де, оны қабылдайтындай. Оған тәуекелге бара алмайды. Мен жазып берген нәрсемді ол мынау кішкене ауырлау, мынау жерден халыққа жаңағы өтпей қалады деген сияқты өздерінің бір тақырыптары бар, халыққа жетпей қалады деген сияқты. Мен мысалы күндерге жалынған уақыттарым болды. Жазира мен Жанболат жолдасы бар ғой, сол кісі маған бір өтініш айтып түніме таңға дейін жаздым. Сосын жеме жемге келгенде мен жазып берген өзіме ұнап тұрған сөзі олар қабылдай алмайды да. Мынау жерден халық не дейді? Мен айтамын, аға, осы сөзге айтыңызшы, ешкім сізге айтпайды, мына ешқандай қателігі жоқ грамматикалық жағынан. Яғни бәрін түсіндіріп отырасыз, иә? Соны айтам, біреу жаңа сізге осындай претензия айтатын болса, былай айтқанда маған келіңізші, өзім жауап беремін, өз сөзіме өзім жауап беремін деген сияқты жалынған кезімде болды. Сондай сондай бір нәрселері бар ар жағында. Түсінікті. Ана туралы былай дейсіз, жазылған өлеңізде: ана саған шағып тұрмын мұңымды, ешкім мені түсінгісі келмейді, құшағыңа қабылдап ап ұлыңды, қабылдамай қойса қойсын жер мейлі, дейсіз, иә? Жалпы анаңызбен жиі сырласасыз ба? Біздер енді біздің бір әлсіздігіміз, мысалы әке шешемізге сіз деп сөйлеуді мысалы кейінгі кезде андай біз совсем былай айтқанда еркінсіп кеткенбіз ғой. Кейде мысалы анаңның жатарда аяғын жуу деп нетеміз, мысалы кейде мысалы ойлаймын да түнде жатып, мен сондай қызмет атқаруым керек, барып ертең анамның ешқандай нетпей аяғын жылы суға малып жуып беремін деген сияқты. Мысалы қарапсын, біздің жүрегіміздің, білмеймін, тәкаппарлығымыз ба, жоғалмаймыз да өзіңнің шешеңнің аяғын ешқандай себепсіз барып өзі балам жуып бере, жуып бересің енді жуып барып, бірақ өзіміз барып ешқандай себепсіз мысалы жуу қиынға соғады екен негізі. Мысалы анама, әкеме сіз деп айтудың өзін біздер зорға кәдімгі сондай немен үйреніп кеттік. Оған дейін мама сен, әке сен деген сияқты біз сенді тым жақын көреміз ғой, иә, сіз деп мысалы құрметтеп соның өзінде зорға айтамыз, аяғын жуып бере алмай нетеді, қиналамыз. Мысалы кез келген адам сіз шығып барып анаңның аяғын жуып берші десең, адам нетіп қалады екен шынайы жеме жеңге келгенде. Білмеймін, ол ішкі бір не бар. Сол сияқты анамызға мысалы ішкі сырт түнде ойлаймыз ғой негізі, оңаша қалғанда неше түрлі нәрсені мазалайды, ол кісілердің бағасын біле алмай жатыр, өмір өтіп жатыр, едің ол кісілерді қартайды деген сияқты, қартайып кетті деген сияқты қинайды да сондай мысалы. Бірақ жаңағы ішкі сырымызды айта алмайды екенбіз шыны керек. Мысалы барымша жаңағы өлеңге салуға тырыстым, ол кісілерге айтқым келген нәрсені. Осы орайда сізден бір өлең сұрасақ деп отырмыз. Өз өлеңіңізден бір өлең оқып берсеңіз. Құрсақ деген өлең. Құрсағыңда жазылып ғұмырнамам, құлағыма періште сыбырлаған, жарық күнге асығып жан біткесін жүрегіңнің астынан жыбырлағам, мейірімің таулардан алып екен, аңсағанда тауларды жарып өтем, бұл дүниеде төбемді бұлт басады, сенен басқа бәрі жат, бәрі өтен, көлеңке жоқ құрсағың, ана сенің жарық күннің өзінен жарық екен. Сенсің алғаш бауырға мені басқан,
кездерім бар тірліктен кері қашқан, тар құрсақта тоғыз ай тулап-тулап кең дүниенің есігін теуіп ашқам. Түсім беді, бұл менің өңім беді, көп нәрседен түңілдім көңілдегі, өзім сініп тептім ғой құрсағыңды, өзегімнен тебеді өмір мені. Бұл жалғанның мақсаты тергеу екен, келгендерді кебін деп жерлеу екен, жалпақ жерге сыймай жүр тармаңдайым, ана сенің құрсағың кеңдеу екен. Кешір ана, бұл күнде шыным менен, жан сырымды жүремін қылып өлең, ұйықтатпаған түндерім үшін сені ұйықтай алмай шығамын түніменен. Бәрекелді. Жаңа ішінде бір сөз бар ғой, құрсағын тебемін өзім сынып, өмір мені тебеді өзегімнен деп отырсың. Жалпы жиі өкінетін сәтіңіз бола ма? Аса бір өмірге деген өкінішім жоқ. Себебі тармаңдайға жазылған тағдырдың кейбір сәттері ғана, енді қадірдің өзі жырлайды ғой, бақыт сәттері тек қана бақыт деген бір сәттерден ғана тұрады, оның үлкені болмайды, қайғың кішкентай болмайды деген сияқты. Жалпы енді 30 жылдық өмірімді тұтас алып көргенде өзім бақыт сезінемін, аса бір өкінішім жоқ. Бәрекелді. Лайым солай болғай, бірақ жиі жалғыз қалуға бейім тұрасыз ба, әлде керісінше орта іздей бересіз? Не, жалғыз қалуды жаным жақсы көреді, бірақ жалғыздықтан қорқамын да. Жаңағы жалғыз қалғанда, енді жан дүниең оңаша қалғанда бүкіл нәрсе ішіңдегі ақтарылып көз алдыңа келеді ғой, ойыңа келеді. Жаңағы мойындағың келмеген өкініштер жаңағы өзімізше, солардың бәрі еріксіз еске түседі. Сондықтан маған жаңағы барымша жалғыздықтан қашып отырсам өз өзім. Бірақ жалғыздықтан бір ләззат болады түптің түбінде, ойланғанда өзіңмен өзің қалып. Бірақ сондай ләззаттан қашып жүрміз. Жалпы дос дейміз ғой, ақында өзі дос бола ма? Кім өзі дос деген кім ол? Егер бар болған жағдайда. Дос іздеймін мен. Жаңағы жатып алып ойлай берсең неше түрлі нәрсе ойға келе береді, бірақ сол негізі жалғыздықтан құтқаратын досың ғой. Біреулер жаңағы досымды кітап деп жатады. Бірақ мен досты адамдардың арасында іздегім келеді де. Достарым бар. Негізі былай жаңа өзім өлеңдерім біртүрлі андай жаңа кітабымды оқып отқан нелер бір өмірге бір өмірден түңіліп жүрген сияқты болып қабылдауым мүмкін мен. Бірақ өмірде өзім ішкі дүниемді адамдарға ашып тұрамын шама келгенше. Сондықтан барынша көңілдімін. Айналамда жақсы адамдар бар, сырымды бөлісетін. Сосын мен маған жан жақын деген адамды ешкім жатсынбаймын. Сондықтан шығар, бірақ көп ортаның өзімді барынша алшақтау, ара қашықты сақтаймын барынша адамдармен. Мен жаңа өнердегі адамдармен достасудан шама келгенше қашамын. Маған қарапайым, андай жаңа өнердің бір қиыншылықтары деген сияқты өлеңнің нелерін несін есіме сала беретін емес. Күндегі ашық жарқын достарым болады, жұмыстас достарым. Оларға сенің жаңа өлеңің, ақындық жаңа енді біз атаға абырой жоқ қой, бірақ соның төңірегінен алыс, ештеңе мазаламайды. Тек қана сенің қарапайым адам болғаның үшін ғана ойнап күліп бірге қуаныш қайғыңды бөлісетін олар. Мысалы мен өнердегі біреумен дос болсам, оның жаңағы ақын болғаны үшін, көбіне өлең жазғаны үшін, бір бағыттасы болғаннан кейін ғана мысалы кейбір қуаныштарына да былай бөлісетін нәрселерінде мәжбүр түрде баруға тура келеді. Бірақ бір шынайы достарым болады, тек соның бір несін күтіп жүресің, осыған бірдеңе көмек керек болған жоқ па деген сияқты нәрселер ешқандай. Бірақ ол өлеңнен жалпы өнерден ада адам алыс болғанын қалаймын да. Жалпы ақын ретінде кездесулерге жиі шақырып тұра ма? Өте көп шақырады. Көңілше қасқанмын негізі. Жаңағы числосын айтады ғой, енді осыны келесі айдың осындай орта шамасында деп шамам жоспарласа қалай деп айтады да, ол уақытта енді бір жоқ деген бір 10 күн қалғанда айтады.
сол кезде бір қолым бос, сол кездегі жаңағы немен, эмоциямен жаңа келісіп қоясың да, кейіннен соған жаңағы жауапкершілік, жақындағанда жауапкершілік болады. Мысалы, сен балалардың алдына барғаннан кейін, ақын аға деп шақырғаннан кейін оларға бір айтуың керек те, өмірлерін бір түйіп қалатын нәрсе. Сол жағынан қарағанда мен олардың нелеріне бір ақыл айтатындай өзім мысалы әлі неге есептемеймін, ондай деңгейге жеттім деп. Күні кеше Жәңгір хан атындағы университетке ұлттық құндылық деген тақырыпқа қайта қайта мазалап шақырды. Мысалы, мен жаңағы өлең туралы, өзімнің жеке шығармашылығым туралы шақырсаңыздар барар едім шығармашылығыммен бөлісуге деген сияқты. Бірақ енді ұлттық құндылық дейтіндей мен ондай тақырыпты мен айта алмаймын сіздерге, сіздің студенттеріңізге. Ол енді жаңағы бір 5-6 сыныптың балдары емес, жаңағы не етіп сыйлап сипап алдай салатын. Сондықтан мысалы сондай жауапкершілік басымдау кездесулерін барымша басымды аулақ ұстаймын, бармауға тырысып. Бірақ мектептерге оқушылармен жүздескен бір өзіме ұнайды. Яғни ол жерде ешқандай өтірік айта алмайсың, шекара болмайды. Сосын жаңағы енді өлеңге келетін болсақ, көп өлеңдерімді өзім мысалы осыдан 13-14 жыл бұрын жазған өлеңдер солмен шектеліп қалдым. Кейін кезде көп жазбаймын, себебі өзімді мысалы өмірде өтірік көп айтуға тура келеді. Мысалы, яғни көп жазбаймын дейсің, көп жазбай жүрсің ба, көп жаза алмай жүрсің ба? Жазбай жүрмін мақсатты түрде. Себебі өмірде айтатын өтірік көп, бірақ сол өтірікті мен өлеңге араластырғым келмейді де. Дұрыс екен, ода. Сондықтан барымша мысалы айтысқа кетуім себебі де айтыста көңілім ауады. Жаңағы халықтың екі ортада байланысы болады ғой, халықтың махаббаты, қошеметі. Кейде сәті шыққан нәрселеріңе өзіңе ренжисің, өзің жаңағы тағы шыңдайсың, қайрайсың деген нәрселермен алаңдайсың. Былай қарағанда өзімді алдап жүрмін ғой негізі айтқанда, түбінде. Сондықтан бірақ өтірік жаңағы өлеңге қосқым келмейді де, барымша адал болғым келеді. Сондықтан кішкене өлеңді мысалы мүшәйралар көп болады. Мысалы мүшәйраға барғасын жерде сен міндетті түрде өтірік өлең жазып барасың бәрібір. Арнау болғаннан кейін, жүрегің қаламаған, белгілі бір тақырыпқа жазылатын болғаннан. Мысалы махамбет туралы, абай туралы мүшәйра болуы мүмкін, солар сол кісілердің ұл тұлғаларының атында. Бірақ енді ойлап қарасаң, негізі қатысып отқан ақындар негізін шындап келгенде олар былайғы өмірінде өзіме өзі оңаша қалғанда абайға, махамбетке өлең арнамайды бәрі. Сіз арнамайсың, мен де арнамаймын. Мысалы өзіңмен өзің қалғанда жүрегің қалап жазатын басқа тақырыпты жазады өзінің ішкі көңіл күйін. Ал жаңа мүшәйраға қатысқанда сен бәрі өтірік өлең жазып барасың. Сондықтан мен ондайлардың бәрінен барынша өзімді шектедім. Айтыс жаңағы қолынан келетіні бар, дұрыс қандай деңгейде айтып жүргенімді білмеймін, бірақ өзіңді алдауға бір не сылтау да. Ол кезде халықтың махаббатын сезінесің, сонымен алдайсың өзің. Жаңағы оған ізденіске уақытыңды саласың, оны ізденіске арнағанда мысалы біраз нәрсе қосымша білім жинайсың, ақпарат жинайсың. Жаңа ұлы тұлғалар туралы мен бұрын білмеген нәрселерімді мысалы сол кісінің айтысына жатқанда біраз нәрсе ақпарат аламын өзіме керекті деген сияқты. Сондай сондаймен қазір біздің өз өзімізді алдап өмір өтіп жатыр негізінде. Оның бәрі жаңа өлеңге өтірік қоспау несінен, салдарынан шыққан нәрсе. Талғат, жалпы өзіңді өзің жиі қадағалап отырасың ба? Қараңғы жерде тұрып жарыққа өзіңді қойып қойып өзің өзің бағыт бағдар беріп өзіңді өзің шектеп өзіңді өзің алға ұмтылдыру, яғни өз өзіңе бір өзіңнің өзіңе бағдаршам болатын сәттерің бола ма? Жоқ. Айнаның алдында тұрып мысалы өлең жазу керек деген сияқты өзің ой салып, мен мына не жүрсіз деген нәрселер мақсат түрде нетпеймін. Бірақ мазалайды мысалы өнерге қатысты емес, өмірге қатысты. Енді түбі Алланың алдына барамыз, сол кезде жағдайымыз қандай болады деген нәрсе көбіне мазалайды да. Мысалы енді ақиқатында бәріміз есеп береміз ғой, әрбір сөзімізге, ісімізге деген сияқты. Мысалы маған қазір біз өлеңдерді жатқа оқып, сахнада айқайлап оқып жүрген адамдардың қазіргі қабірде өмірі қызықтырады да. Қарапайым Қадыр Мырзалине, біз дымымызға алмай ұйықтап жатырмыз күнде өзіміз шығармашылығын жан жақты. Бірақ ол кісіні мысалы ұлы ақын деп, ақын ретінде төбеге көтеріп отырмыз да,
мен жеке өзім оңашада қалатын ойым, мысалы, ол кісінің қабірдегі жағдай ешкім қызықтырып отқан жоқ. Ойлаймын, ол кісілер қазір, мысалы, біз бұл дүние бізге керекті оның шығармашылығы. Бірақ ертең мен жеке қалғанда қабірде сұрақ беретін уақытта, өзім күнәларыма жауап беретін уақытта, мысалы, ешкімге ара түспейді. Мысалы, мен айқайлатып бұл дүниеде өлең жаза беруім мүмкін, жұрттар жатқа айтатын. Кейбір, мысалы, күпірлік кететін жерлеріміз тура келеді, халықты селкету үшін өлеңде бір күпірлікке баруым керексің түбінде. Мен түсінгенім. Тағы бір өлең оқиықшы. Құлшыққым деген өзім жаныма жақын өлең. Бар өлең сұрасы осы өлеңді оқиып. Себебі құлшыққым деген өзімнің жаңағы туған ауылым. Мысалы, қазір достарым болсын, кім болсын, мысалы сізде ауылыңызға еркелеп мауқыңызды басып қалатын мүмкіндігіңіз бар да сіз өзіңіздің туған ауылыңызға барып. Ауылдағы адамдар, ағайындармен жүздесіп дегендей. Менде ондай мүмкіндік жоқ. Тағдыр мені содан айырып тастаған өмір мысалы. Себебі мен құлшыққым деген алақандай 12 ауыл болды. Ауыл бітіп, жазық талаға айналып кеткен. Бәрі көшіп кетті, 12 үйден ғана тұратын ауыл еді. Мысалы, мен қазір барып, ауылыма барып, мауқымды баса алмаймын. Оның өзі жаңағы маң далада құмның ортасында орналасқан. Қазір оның жолын барып, тікелей баратын жолын білетін адамдардың өзі сиреп қалды. Екіншіден, мысалы, қызық менің өмірім. Мысалы, Махамбет атындағы мектепті бітірдік. Енді, мысалы, қазір бейіз жауап сады ғой. Мысалы, мен ертең деген, мысалы, класс сыныптастарымен жиналып, тағы мектеп өмірі мауқымды баса алмаймын. Сен жүрген жолдың бәрі жабылып тұра жатыр. Сонда. Енді Махамбет өтемісов атындағы университет қалды. Ол жабылмайтын шығар деп ойлап отырмыз енді жалғыз емес. Сондықтан ауылға деген сағыныш. Жаңағы Есенғалидің өлеңінде бар, Раушан марқұм ағамыздың. Жаңағы Атлантида туралы өлеңі бар, сонда Платоншалға күмән келтіреді, сол жаңағы. Мүмкін сол Платоншалдың айтып жүрген өтірік шығар деп. Сол су астында бар ма, сол қалы жоқ па, белгісіз ғой деген сияқты. Соның несін негізге алып, судан кейін туындаған өлең. Тынышымды ала берді тыншып түн, түстеріме бір кірдің де бір шықтың, түңдігіңнің шықпай қапты түтіні кіндігімнің қаны сіңген құлшыққым, айналайын, туған ауыл құлшыққым, мен қайғыға, ал сен құмға тұншықтың, қабағымнан қара бұлтты көрдім де жанарымнан жалғыз тамшы ыршыттым. Қу дүние, қу жанымды енді алсын, барымды алды, басқа менің нем қалсын, су астында бар ма жоқ па сол қала, құм астында құлшық құмым сен барсың. Көңілімнен көктем қашып күзгеп жүр, тары қудан тіздім қанша тізбек жыр. Уақыт сені жер астында қалдырды, бақыт мені жер үстінде іздеп жүр. Кесек, кесек, кеселе бұ ішетін, тар маңдайы тағдырынан ісетін, бүтін жайық бір ақынды біледі жер астына бақытсыз боп түсетін. Ал сол ақын мен едім ғой есі аман, есеңгіреп жүрген жанмын есалаң, құм астында бір ауыл бар деп айтсам, енді маған сенер ме екен есі аған деген. Бәрекелді, жақсы шыққан. Бұл ауылға деген сағыныш, құлшыққым деген жаңағы құжат бойынша жойылып кеткен ауылдардың бірі екен ғой. Қазір қырға айналып кетті дейсің. Қырға айналып кетті. Талғат, рахмет, бар болуыңа әл талай жазып, биік белестен көрінуіңе тілектеспіз. Қадірлі телекөрермен, бүгін біздің Алдаспанның студиясында ақын, айтыскер ақын, Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Талғат Мықиболт Алдаспанда жолыққанша сау саламатта болыңыздар. Талғат, жалпы Алдаспанның студиясынан кімді көргіңіз келеді? Өзімнің кейінгі жастарға қатты мойындаймын. Айбол Исламғалиев деген ақын інім бар.